Бірлі ауданында екі тұрғын үймен төрт ауланы ерген қар суы басты. Оқыс оқиға Ақсай іргесіндегі Қызылтал шағын ауданында орын алды. Қазіргі кезде тұрғындарға төтеншеліктер көмекке келіп, арнайы техникалар суда сорып жатыр. Толығырақ тілші тарқатсын. Досынан тап берген тасқын суға Ғайниевтер отбасы дайын болмай шықты. Қос қызымен үйде отырған Айгерім Мақсотова абдырап қалған. Өйткені лап берген лай судың деңгейі санаулы минутта 15 сантиметрге дейін көтерілді. Әпсәтте еден көтеріліп қабырғалар сыздартты. Тіпті жиһаз бен тұрмыстық техниканы алып шығуға мүмкіндік болмапты. Коммуналдық мекемеге қоңырау шалғанымен көмек тек бір сағаттан кейін келген. Алтынбек Ғайниев үйдің іргетасы төмен екендігін жасырмайды. Баспананың айналасына құм төсеп, тасқын суға бөгет болуға уақыттың да, қаражаттың да жетпегенін айтады. Жыл сайын арт жақтан бастайды, көршілер біздің ауылдан өтеді. Мына жердегі алдыңғы үй, ана жерде арт қашып көріп тұрсыздар өздеріңіз. Сол жерден полностью жоқ, сай ғой, толады. Жыл сайын. Жолды қаққаны көрген болсыз, яғни түсіп жатқан. Соны қазып, сол жақпен ана жаққа дейін қуды ғой суды, біздің ауылдан өтіп барып. Енді өздері ана жерде тұрба салып, сол жерге. Ар жаққа тұрба салып. Мұндай жағдай жыл сайын қайталанады. Оған ауыл ішілік жолдарды салғанда арықтар мен су өткізгіш құбырлардың салынбауы себеп деп налиды тұрғындар. Айтуларынша ауылдың жоғарғы жағынан келген қар суының ағар басқа жолы жоқ. 2016 жылы Қызылтал көшесіне жол салынды. Жол. Вот. Сонда халықпен келіспей қарамай су ағатын жерін бәрін бітіріп тастады. 2017 2018 суға кетіп тұр, 5 үй. Міне анда тағы үйлер бар кетіп жатқан. Судың ағысын бәрін бітеп тастады. А көл салынған жоқ, көл. Сол кесірінен суға кетіп жатыр. Ал билік өкілдерінің айтар өз уәжі бар. Су кірген баспаналардың іргетасы өте аласа, әрі аулаларында ешқандай құм төселмеген, тіпті кей аулалардан қар шығарылмаған. Аудан әкімінің тапсырмасымен аталған жағдай бойынша жедел штаб құрылды. Сағат 3-ке жақын акиматқа информация түсті, что анда бір үйге су кіріп жатыр деп. Соны специальный службалар 2 сағаттың ішінде анда бригаданы жіберіп, су үйдің ішінен, ауласының ішінен суды сорып шығарды. Енді біздер бүгін комиссия құрылды. Комиссияның ішіне кіріп жатыр специальный служба, это отдел жилищно коммунального хозяйства, то есть отдел ЧС и қаланың акиматтарының жұмысшылары. Олар акт жазады, сосын уже ущербті установить етіп оларға. Жалпы аудан бойынша төтенше жағдайды болдырмау үшін кешенді жұмыстар атқарылды. Жоспарға сай коммуналдық қызметтер қар шығару, су арналары мен арықтарды тазалау жұмыстары жүйелі жүргізілді. Бүгінге дейін қала бойынша 74 мың текше метр қар шығарылып, 41 шақырым арықтар тазартылды. Су тасқынының алдын алу және жоюға арналған жұмыстарға 33 техника жұмылдырылып, 10 мың қап дайындалды. Айым Нұрғалиева, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы.